Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қазбизнес. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Біздің арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басуды ұмытпа. Ал біз бастаймыз. Бізде айтылатын сайт ол Argon Click сайты. Бұл жерде біз регистрация батырмасын басып, тіркелуімізге болады. Осы жерде сіздер өзіңіздің аттарыңызды және электронды почталарыңызды және парольдеріңізді жазсаңыздар, регистрация жасайсыздар. Ал біз өзіміздің логинімізге кіреміз. Бұл жерде сіздердің аккаунттарыңыз шығып тұрады. Осыдан кейін бұл жерде қалай ақша табуға болады? Біз при астына түсеміз, басамыз. Бұл сайттан біз тек реклама көру арқылы ақша таба аламыз. Бұл жерде монета ақшалар. 100 монета ол 1 рубль. 100 монетаны сіздер 30 минутта таба аласыздар. Серфинг 20 секундтан басталады. Және де басқа да рекламалардан ақша табуларыңызға болады. Бұл жерде «снять счета» деген батырмамен ақшаны шығара аласыздар. Бұл жерде ақша шығаратын Payeer, Perfect Money және FaucetPay кошелегі. Бұл сайтта мен ақша шығарғанмын. Ақша табуға арналған екінші сайт ол coinpowe.com сайты. Бұл сайтта сіздер криптовалюта таба аласыздар. Ол үшін біз «панель управления» деген басамыз. Одан кейін серфинг батырмасын басамыз. Астымызда осындай қазір серфингті шығады. Сатошилар жинай аласыздар. Міне, 60 секундтық, 60 секундқа 4,4 сатоши жинай алады екенсіздер. Бұл жерде төрт не бар екен, беттер, содан сатоши жинай аласыздар. Бұл жерде сіздер «панель управления» деген батырманы басып, «вывод» батырмасын басасыздар. «Вывод» батырмасында, міне, «персональные данные» деген басып, сіздер «wallet» деген жерге басасыздар. Одан кейін кез келген кошелектеріңізді тіркейсіздер, особенно FaucetPay тіркесеңіздер болады. Бұл жерде ең минимальный сумма 3000 сатоши. Сайт ұнап жатса, тіркеліп қойсаңыздар болады. Сайттың ссылкалары описанияда, сондықтан тіркеліп, ақша таба беріңіздер. Неге қазіргі кезде сатоши жинауымыз керек? Себебі қазір көріп тұрғандарыңыздай, биткоин 20 миллион 486 мың 186 теңге 65 копейка, яғни бір биткоин осынша ақша тұрады. Ал біз жинап жатқанымыз жаңа осы биткоин болады. Осымен бізде сайттар аяқталды. Егер сайттар ұнап жатса, тіркеліп, ақша таба беріңіздер. Ал біз келесі жаңа сайттарды сіздерге көрсететін боламыз. Егер де қалай шығаруларын білмей жатсаңыздар, мен келесі видеода сіздерге арнайы түсіретін боламын. Келесі кездескенше сау болыңыздар!